Ассалаумағалейкум достар, сіздер мен Флэш және де достар, бүгін біз ұшым жаңа бан берген аккаунттарға обзор жасайтын боламыз. Бәріңіз сұрадыңыздар достар, алдына опрос жасаған жерде бәріңіз жаңа бан берген аккаунт туралы сұрадыңыздар. Енді достар, біз сразу бастап кете берейік. Мен бірінші бүгіндікке көрсететін аккаунтым ол қазір. Так достар, енді бірінші аккаунтқа келдік. Көріп тұрғандарыңыздай міне ID осы жерде тұр. Көріп тұрғандарыңыздай, так 30 күн бұрын кірген, негізі одан да көп шығар негізі. Так енді сразу ежесі, изучить ет профильный грэмс. Және де көріп тұрғандарыңыздай осындай бір аккаунт тұстан. 4.com дейді, ошым бір артық ерекшелік жоқ. Соңғы рет 5-ші айдың 25-сінде ойнаған тұстар, одан кейін өз баналған. 2020-ның 5-ші айдың 25-сінде ойнаған соңғы рет. Так көріп тұрғандарыңыздай новенький акция, мына пропуск шыққан кезінде ойнап бастағанда чит үшін баналған. Так, басқа профилінде бір жосқи заттар жоқ. Міне, OS-ы 15 тұстар, читтің арқасында ғой бәрі. 21 OS рейтингке кіргенде тек бәрінің басына парс. Все, 26 OS тұстар, 26 OS. Ё-майо, достар, енді мен сразу екінші аккаунтқа екен. Достар, енді екінші читердің аккаунтына келдік, екінші читер. Так, бұл жерде бір дерзкий зат көріп тұрған жоқпын, рейтинг мастердің шлемі мәт, осы шлем бар екен, ұшым, короче. Так, енді OS-ын көрек, бұл жерде қандай екен OS-ы. Подробнее басайық, нәжде 5 екен, чөті аз қой читер үшін, 9. И 4.41, чөті читер үшін аз сияқты. Сіздер қалай өсіздер ұсыр, так, нәжде енді обнови сетіп кеткен. Всегодан қарайық, ұшым аз сияқты читер үшін. Бұл 6 айдың 17-сінен кейін бан алған достар. Бұл аккаунтты бір ерекше ештеңе көріп тұрған жоқпын. Так, енді мен келесі аккаунтқа қарайтын. Енді мен келесі аккаунтқа келіп жеттім. Өш көріп тұрғандарыңыздай, соңғы рет 4 айдың 16-сы ойнаған, 2020-дағы 4 айдың 16-сы. Вау, достар, көріп тұрғандарыңыздай, бұда енді бір ерекше заттар бар десем де болады, типа. Жағы аккаунт сияқты бомж емес деп айтсам да болады. OS-ы 71 достар. OS-ы 71, понимаете? OS 71. Попадание в голову 74%. Ё-майо, достар. Читерлер, майо. 31 OS, достар. 31. Ё-майо, попадание в голову 75%. Не, чит мен 100% ғылғуатты, но попадание в голову. Так, осындай аккаунт бол. 4 айдан кейін ол үшін бан алған ғой, достар, чит үшін. Ал енді мен келесі аккаунтқа кетті. Келесі читердің аккаунтында отырмын достар. Көріп тұрғандарыңыздай, бұл жерде де Пидеминус Фантом бар екен, еще мастердің шлемі бар екен достар. Так, питомицы де бар, даже так 400 лайк жинапты. OS-ы 664, 456 и 880. Что-то читер үшін аз сияқты ма достар, да? Что-то аз сияқты. Так, қай пропустан еткен? Ошын көріп тұрғандарыңызды осындай пропустан еткен. Так, 405 лайкты жинапты. Так, бұл ошыманды телепорт басында бірденге чит қолданған үшін, еще бас қататын үшін, бәрі чит қолданған үшін бан алып отыр достар. 5 айдың 19-нан кейін уже бан алған достар, содан кейін уже бұл Free Fire-ға кірмепті десеңдер. Так, енді достар, мен осындай 4 аккаунтқа обзор жасадым. Осындай 4 читердің аккаунтына достар, если сіздер ошын ең андай донатерский аккаунттарды көргілеріңіз келсе, келесі видео шыққан қаласаңыздар достар, комментарияға жазып сайық ошын. Келесі видео шыққан қалайым деген сияқты ол ошын. Жапқа бам берген аккаунт деп хэштег қойып, жапқа бам берген деп қойып қойынамыз достар. Если сіздерге осындай формат ұнаса, мен тағы да осындай видеороликті шығаруға қарсы емеспін. Ал сіздермен бұған мен Флэш. Давайте.